Қазақ ертегісі. Ит пен мысық адамға қалай үйренді? Баяғы заманда бір кемпір мен шал болған екен. Олардың балалары болмапты. Шал егін егіп, жинаған астығын қамбаға сақтап, үнемдеп жүреді екен. Ал артылғанын базарға апарып сатып, шай тұзын айырып күндерін көріпті. Бір күні шал тағы да базарға апарып сатуға қамбадан астық алмақ болады. Ол қамбаның есігін ашып қалса, тышқан қаптап жүр екен. Дәні бүтін бірде-бір астық қалмапты. Тышқандар жегенін жеп, жемегенін ортасынан қақ бөліп шаша беріпті. Осы астықпен күн көруші едік, енді қайттік, деп зар еңірепті кемпір мен шал. Сол кезде бұлардың тұсынан өтіп бара жатқан мысық қастарына келіп, неге сонша қайғырып тұрсыңдар, деп құйрығын бұлғаңдатып жөн сұрайды. Қайғырмай қайтейік, дейді шал мұңын шағып. Алаяқ тышқандар қамбадағы астығымызды жеп қойыпты. Соның жазасын беретін біреу табылар ма екен бұл дүниеде? Олардың жазасын өзім берем. Қане, көрсетші сұмырай ұры тышқандарды, деп мысық арқасын күжірейтіп, мұртын едірейтеді. Ендеше, бері жүр, деп шал мысыққа қамбаның есігін ашып береді. Қаптаған тышқанды көріп көзі жайнап кеткен мысық, енді есікті жапты, кете бер, дейді шалға. Үй-үйдің арасын шарлап, аштықтан ішегі шұрылдап, қарны қабысып жүрген мысық қалың тышқанмен айқаса кетеді. Әп-сәтте 5-6-ын ұстап, қылғытып жіберіп, тойынып алады. Мысық бұған дейін үй-күйсіз айдалада қаңғып жүруші еді. Енді жаңбырда суға малшынбай жылы қамбада тұратын болды. Сөйтіп, уақыт өте тышқандар бұл маңнан біржола безіп, жоламай кетіпті. Содан мысықтың тамағы азаяды. Мысық енді кемпір мен шалға келіп, «Қане, тағы қандай жұмыстарың бар?» деп сұрайды. Тышқаннан құтылғандарына риза болған кемпір мысықтың жылтылдаған жүнінен сипалап еркелетеді де, «Қане, не қалайсың айта ғой», дейді. «Мен көп нәрсе сұрамаймын. Жалғыз-ақ тілегім бар. Маған үйлеріңнің бір бұрышынан орын берсеңдер болғаны», деп мысық өзінің қалауын айтады. Кемпір мен шал мысықтың қалауын орындап үйлеріне кіргізеді. Мысыққа үйдің ішінде не істеймін десе де, қайда жатам десе де ерік беріпті. Сөйтіп, үшеуі бірге тату-тәтті тұра бастайды. Кемпір күн сайын мысыққа бір тостаған сүт береді. Сүтке тойып алған мысық жылы үйде пырылдап ұйықтап жатады. Тамақ іздеп ешқайда қаңғымайды. Бір күні түн ішінде шалдың қорасына қасқыр түсіп, 1-2 қойын жеп басқасын жарып кетеді. «Осы қойдың сүтін қорек етуші едік, енді қалай күн көреміз? Бұл зұлымдардың зауалын беретін біреу табыла ма?» деп шал қатты қамығады. Сол кезде мысық шалдың қасына келеді де құйрығын бұлғаңдатып, «Бар ондай батыр, мен оны іздеп тауып ертіп келейін», дейді. Мысық жалпақ даланы шарлап итті іздейді. Бір кезде жер тіміскілеп, сүмеңдеп жүрген итті көреді. Қасына барады да, «Мен сені іздеп келдім», дейді маңғаздана қарап. «Саған бір ақыл айтайын. Бүйтіп көрінген інді қазып, сүмеңдеп тіміскіленіп жүргенше, адамның қорасын күзетсең, қарның тоқ болады. Жылы, жайлы жерде тұрасың». Аштықтан ішегі шұрылдап жүрген ит мысықтың айтқанына көне кетеді. «Баста ендеше сол адамның қорасына», деп құлшынады. «Ал кеттік онда», деп мысық иттің соңынан ертіп ауылға келеді. Шалдың үйіне келген соң кемпір итке тамақ береді. Қарны тойған ит қораның аузына барып күзетке тұрады. Түнімен көз ілмейді. Түн қараңғылығы сейіліп, бозарып таң ата бастағанда бір қасқыр қой қораға ентелеп жетіп келеді. Аңдып жатқан ит шап беріп алқымынан ала түседі. Қасқыр өлдім талдым дегенде иттен зорға құтылып, қаша жөнеледі. Иттің ерлігін көрген кемпір мен шал, «Сен де бір ержүрек екенсің», деп итті тамаққа тойдырады. Есік алдына үйшікте салып береді. Сөйтіп, кемпір мен шал, мысық пен ит төртеуі біріне бірі көмектесіп, еш уайымсыз өмір сүріпті. Мысық пен ит
адам баласының қолына ең алғаш осылайша үйренген екен.